Улагатты устаздар улыкталды. Мерекеде Каратал ауданында салтанатты жиын өтті. Онда ауданның үздік деп танылған педагог мамандар марапатталды. Устаздардың басын қосқан жиында алдымен өткен оқу жылы сараланды. Жыл басынан бергі жетістіктер баяндалды. Шараға арнайы қатысқан аудан әкімі мұғалімдерді төл мерекелерімен құттықтап, алдағы істеріне сәттілік тіледі. Марапаттау кешінде үздік деп танылған устаздарға аудан әкімінің құрмет грамотасы алғыс хаты берілді. Андаспаев Сержан Ербулганович, Карашекел. Салтанатты шараға ауданның 300-ден астам мұғалімдері қатысты. Бірі Майра Аханбаева, математика пәнінің мұғалімі. Ұстаздың бұл салада жүргеніне 40 жыл, ұстаздық жолдағы еңбегі бағаланды. Еңбек ардагері төс белгісін тақты. Алғысым шексіз үкіметіме, алғысым шексіз біздің президентіме, алғысым шексіз біздің бөлім басшының өзіне, Жандос Қасқырбекұлы Теңелбаевта. Кеше осы бізді шәкірттерін шәкірті болып, бізді үлкен ардагер мұғалімдерді шақырып, кездесу өткізді. Алғыс, еңбегіміз жана берсін, өміріміз тыныш болсын. Биыл Қаратал ауданында ұстаздар күні ерекше аталып өтуде. Аудандық білім бөлімінің ұйымдастыруымен мектептер арасында апталық 10 күндіктер өткізіліп жатыр. Біз апталық 10 күндіктер өткізіп жатырмыз. Ол жерде барлық мұғалімдерге деген құрметтер, мұғалімдерге деген іс-шаралардың барлығы өз жүйесін тапқан. Оның ішінде жаңа қарт ұстаздарымыздың үйіне барып, оқушылардың көмектесуі. Алталаштың баласы бас қосқанда төрдегі орын ұстаздікі дейді. Әрине бұл бекер айтылмаған. Ұстаз ұлы адамдар, ұлы тұлғалы кісілер. Сол осы ұстаздық жолында өмір бақи жұмыс жасап өткен 40 жылды, 50 жылға тағы жұмыс істеген ұстаздарымыздың барлығы бар. Олар ұстаздардың ұстазы деп айтсам артық болмайды. Салтанатты кештің соңы өнер жұлдыздарының концертімен түйінделді. Оқушылар ән шырқап, ұстаздардың көңілін көтерді. Шара қонақтары өзара ниет тілек алмасып, мерекелік көңіл күйде тарқасты. Айта кетерлігі, жалпы Қаратал ауданында 27-ге жуық білім ордасы бар. Онда 1000-нан аса мұғалім жұмыс істейді. Нұрай Базархан, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы.